Қалаға Литвадан медицина ғылымдарының докторы келді. Рухани өмір сүру үшін деннің саулығы маңызды. Денедегі теріс өзгеріс жүйке жүйесі мен ас қорытудың жұмыс істемеуіне алып келеді. Яғни, артық салмақ өмір сапасына теріс әсер етіп, денсаулыққа қауіп төндіреді. Бұл дегеніміз артық салмақ та емдеуді қажет етеді деген сөз. Осы мақсатта алға қойған ақ халаттылар бұл жағдайдың алдын алуға арнайы емдеу шараларын жүргізуде. Күн санап түрлі жағдайдың әсер етуінен қоғамда артық салмақты бойға жинайтын адамдар саны артуда. Дәрігерлердің сөзіне сүйенсек, бүгінде дүние жүзінде 500 мың адам дәл осы артық салмақпен арпалысуда. Осы жағдайды алдын алу мақсатында қаламыздағы облыстық аурухананың хирургия бөлімі терапевт мамандармен бірлесе артық салмақты алдын алу, алдын ала емделу шараларын өткізді. Бұл салмақпен, артық салмақпен күресуден Артық салмақпен күресу дегеніміз біздің болашақтағы профилактикамыз, ем алуда. Яғни дүние жүзінде вот артық салмақпен жан сақын диабетті алатын болсақ 500 мыңдай адам ауырады дүние жүзінде. Болашақта пандемияның несі де көрсеткіш болады деп жатыр. 2050-2055-те 1,5 миллиардқа дейін көтеріледі деп жатыр. Соның алдын алу профилактиканың біз хирургия тарапынан терапевттермен бірге қосылып соның жеңу және алдын алу емін шараларын көріп жатқан бір болып саналады. Енді облыстық клиникалық ауруханамызда Түркістан облысында бірден бір бастадық осы артық салмақпен күресуді. Бірден бір себебі бізде ең көп халық санымыз болып және біздің халқымыз Турцияға неге басқа мемлекеттерге ұшып осы отан жасап келе жатыр. Ол жақта бір күн жасап, үш күннен кейін шығарады әрине, ол қаражатпен. Бізге келіп, мында реабилитациясы болады. Реабилитациясына және одан асқынумен келіп жатыр. Асқынумнан, көп асқынулардан кейін 20 күнде, 30 күнде ауруханада жатады. Онда екінші операциялар жасалады. Сол себептен біз айтып жатқанымыз, біздің облыстық клиника ауруханада бұл медициналық акиматтық қолдауымен осы оталарды жүргізуді бастадық. Әрине халқымыз келіп, егер де бізге консультация неге келетін болса, барлығын түсіндіреміз. Ашық деген есігіміз. Бариатриялық хирургия марафоны аясында Астана, Алматы, Бішкек қалаларында болған литвалық профессор 3-ші мегаполиске де артық салмақтан арылу жолдарын үйрету мақсатында келген. Қаламызда 5 пациентке емдеу шараларын жасап, жақсы нәтижеге қол жеткізген. Аталмыш марафон мемлекет арасында ынтымақтың да берік болуына сеп болады. Марафон Ташкент қаласында жалғасады деген дәрігер хирургтардың адам өмірін емдеп, жақсы нәтижеге қол жеткізулері үшін осындай шаралар тағы да ұйымдастырылады дейді. Біз мұнда бариатриялық хирургия марафоны аясында келдік. Негізгі мақсатымыз дәл осы хирургияның әрі қарай дамуы. Бұл дүние жүзінде өте қарқынды дамып келеді. Себебі операция нәтижелері жақсы көрсеткіште. Сол арқылы адамдар артық салмақтың көп бөлігінен арылуда. Сонымен қоса бұл арқылы адамдар қант диабеті мен жоғарғы қан қысымынан да құтылуда. Ең бастысы өмір сапасы айтарлықтай жақсарады. Біздің ең басты мақсатымыз операцияны көрсетіп қана қоймай, тұрғылықты жердегі дәрігерлер емдеудің бұл түрін үйретіп, өз ауруханаларында да операция жасай алуларына мүмкіндік жасау. Бүгінде артық салмақтан арылу мақсатында бұл операцияға қажеттілік күн санап артуда. Дегенмен, ең алдымен халық үшін емдік шаралары қауіпсіз әрі тиімді болуы шарт. Сондықтан ақ халаттылар операция кезінде аталмыш сұрақтарға көбірек көңіл бөледі. Запланировано 5 Облыстық ауруханада 5 операция жоспарланған болатын. Оның үшеуін профессор Малецкас Алмантас, екеуін мен жасаймын. Біз 10 жылдан астам уақыт бойы профессормен жұмыс жасаудамыз. Бүгін лапароскопиялық хирургия туралы айтатын боламыз. Бұл жоғарғы білімді алумен қатар біліктілікті арттырады. Өкінішке орай бүгінгі күні артық салмақтың асқынулары жайлы айтуымыз керек. Біз осы операциялар арқылы пациенттеріміздің қауіпсіздігін қамтамасыз етуді хирургтарға үйретеміз. Гүлнұр Еркінқызы, Дулат Ергешбай, қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.